Мінекей, жігіттер, сенші наурыз келіп қалды. Біз әдеттегідей жүгіріп, сыйлық іздеп бастарымыз ауырып жүрміз. Ол сыйлық түлгіл, жай гүлдің өзін таңдау деген қандай ғой. Бірақ гүлмен енді өздеріңіз бір нәрсе қыларсыңдар, ал біз болсақ сендерге қандай сыйлық таңдау туралы кеңес берейік. Samsung S22, Samsung S22 Plus және Samsung S22 Ultra. Олар төрт түсте шықты. Бургунди, жасыл, қара фантом және ақ фантом. Менің ойымша, біз Samsung-қа өте үлкен үміт артып қойдық. Осы жылы бізді қалай таңғалдырады деп күтіп отырдық. Мысалы, мен болсам, өзімнің бірінші рет осы смартфонды қолыма алған экспириенсім туралы айта кетсем, шыны керек қатты таңғалмадым. Керісінше, менің көңілім де түсіп қалды. Бірақ уақыт өте келе, мен осы смартфонды өзім қолданып көріп, алдыңғы моделінде жоқ заттарды таба бастадым. Өкінішке қарай, мен үшін S22 Ultra ондай қатты революциялық телефон болып шыққан жоқ. Өйткені, оның сыртқы дизайны алдыңғы Note 20-ның дизайнымен бірдей. Ал оның камерасы S21 Ultra-ныкі. Сонда екі смартфонды қосқанда, жаңа S22 Ultra деген смартфон шығара салған. Ең алғашқы ойым дәл осындай болған. Бірақ, сосын оның сыртқы дизайны алдыңғы смартфондарға ұқсағанымен, оның ішкі дүниесі, былайша айтқанда начинкасы, әлдеқайда мықты екеніне көзім жетті. Бұны шынымен де Samsung-тың флагмандарының арасындағы ең жылдам смартфоны деп атауға болады. Ал осындай жылдам істейтін смартфон үшін не маңызды? Дұрыс, оның энергия қуаты, былайша айтқанда автономдық жұмыс істеу уақыты. Ал Samsung-тың айту бойынша S22-нің бір заряды 24 сағатқа жетеді дейді. Оған қоса, бұның зарядтау блогы 40 ватты, сондықтан заряд уақыты өте тез. Бірақ өзім үшін осы смартфонның басты жетістігі оның камерасы. Я, мен алдына айтып кеттім, S21-дің камерасын ұқсайды деп. Шынымен де, бірінші рет қолданғанда сондай ой пайда болады. Бірақ, сәлден кейін, сіз қаншама айырмашылығы бар екенін көресіз. Мысалы, мен үшін оның ең күшті заты оның суперстабилизациясы. Бірақ өкінішке орай, Instagram, TikTok және басқа да әлеуметтік жүйелер сіздің видеоңыздың сапасын кішкене жеп қояды. Ал сапасын жемейтіні осы камераның кең форматтық камерасы. Былайша айтқанда ширик. Осыған дуғыл шапалақ. Дисплеймен де жұмыс істегендері көрініп тұр. Негізі уақыт өткен сайын смартфондардың дисплейі жарық түстерді анық көрсетуде. Dynamic AMOLED 2X технологиясының арқасында Samsung дисплейінің әлде қайда жақсартқан. Күннің көзінде де экран көзге жақсы көрінеді. Және ең бастысы түнгі съемка. Бұл смартфонға көптеген сын айтуда. Бірақ түнгі съемкасын көбісі мойындап жатыр. Super Clear Lens суреттегі керек емес дақтарды алып тастайды. Соның арқасында қараңғыда түсірілген суреттер мен видеолар анық шығады. Тағы айта кететін не бар еді? Не ұмыттық деп ойласақ, әрине S22-дегі S Pen. S21-де жоқ зат, енді S22 Ultra-да бар. Сіз бизнесмен болсаңыз, бұл сізге өте қажетті зат. Ал S22 мен S22 Ultra-ның сыртқы келбеті S22 Ultra-ға қарағанда кішкене өзгеше. Біріншіден, олардың артқы бөлігі шыныдан жасалған. Бірақ олардың процессорлері де осал емес. Сондықтан бұл смартфондарды сатып алуға болады деген сенімдемін. Сондықтан да осы смартфондар сенші наурызға керемет сыйлық болады. Сүйіктіңізге, анаңызға, қарындастарыңызға, апаларыңызға сыйлаңыз. Сіздермен болған технодом сенші наурыз құтты болсын.